қатысқандығын толық айқындайды. Шәңгір хан орыс билігіне сүйенді де, сол кезде Ресей билігіне сүйенді де, жерді ең құнарлы, мынау шаруашылыққа жайлы, жарайтын жерлерді өзінің жақын адамдарына меншікке үлестіріп берді. Оны тағы да өзінің таратқан грамотасымен бекітті. Сол нәтижесінде мынау сол Бөкей ордасындағы жерді бұрын еркін пайдаланып келе жатқан халықтың үштен біріне жуығы жерсіз қалды. Ал үштен екі бөлігін құнарлы деген жерлерді өзінің жақындарына, туған туысқанына, өзінің қолдайтын сұлтандарға, өзін қолдайтын бай билерге бөліп берді. Ол бір. Екіншіден, мынау Бөкей ордасында соға шейін мынау халықтың арасында қабылданған дәстүрге негізделген басқару жүйесі бар болады. Ол басқару жүйесін алып тастады да тікелей ресейлік басқару жүйесін енгізді. 19 ғасырдағы дауылпаз ақын Махамбет Өтемісұлының өзі осы жер мәселесін бірден бір туындауы және екінші жағынан Ресей империясының отарлық саясатына қарсы бағытталған көтеріліс еді. Исатай мен Махамбет бастаған көтерілістің ерекшелігі жергілікті билікпен және Ресей империясына қарсы бағытталған көтеріліс еді. Исатай мен Махамбет қарапайым халықтың мұң мұқтажын және олардың ең өзекті мәселесі жер мәселесін қорғауындағы бірден бір көтерілісінің туындауына осы жер мәселесінің ушығуы әкеп тірелген болады. Жәңгір хан Қайдаға өшіп, екі биін, балқы биіменен әлгі Махамбеттің ағасы Бек Мұхамбет деген биі болған, сол Бек Мұхамбетті екеуі қосып Исатай Махамбеттен, Исатайдан кешірім сұра деп жіберіп, Махамбет жоқ екен, Исатай кешірім 10 күнге мұрсат береді. 10 күнге мұрсатты пайдаланып, өзіңіз білесіз, Жәңгір хан Астраханнан әскер шақыртып, Орынбордан әскер шақыртып, әскерді зеңбірегімен төгіп салып, Махамбет пен Исатайдың қолының жеңіліске ұшырайтыны сондықтан. Көтерілісшілер 50-60 адамнан айырылып кейін шегінді. Жайық бойындағы бекіністер мен қамалдарға әскерлер келіп, өзеннен өтпек болған көтерілісшілерді шетінен ұстай берді. Генерал-губернатор Перовский кіші жүздің батыс бөлігінің билеушісі Сұлтан Баймағамбет Айшуақовқа Исатайдың жайықтан өтіп қашып шығу мүмкіндігін ескертіп, сенімді адамдардан жасақ құруды міндеттеді. 1838 жылы маусымда Көкпектіде үлкен қол жиналады. Алқа топтың алдында Исатай мен Махамбет кезек-кезек сөз алып, Ресейдің отаршыл саясатын сынайды. Халық мүддесін сатып, соларға отаршыл болған Баймағамбет Сұлтанға лағынет айтады. жылдың 11-ші шілдесінде Исатай мен Махамбет бастаған көтерілісшілердің ең белсенді тобы Қилы өзеніне қарай бет алады. Өзеннің қарама-қарсы жағындағы жарғабақтан Гекке мен Баймағамбет тобы оларға зеңбіректен оқ ата бастайды. Гекке зеңбірекке қарсы шапқан батырлардың ерлігін көріп, жағасын ұстайды. Соғыс тактикасын ұтымды пайдаланған Гекке тобы көтерілісшілерді жеңеді. Осы соғыста Махамбет Өтемісұлы сенімді серігі Исатай Тайманұлынан айырылады. Мұнар да мұнар, мұнар күн, бұлттан шыққан шұбар күн, буыршын мұзға тайған күн, бура таңға шөккен күн, бұлықсып жүрген ерлерден бұрынғы бақыт тайған күн, қатарланған қаранар, арқаның қиып алған күн, алма мойын аруда ат артына салған күн, бұлаңдай ерді кескен күн, буулы теңді шешкен күн, сандық толы саралтын сапырып судай шашқан күн, түс құла көр құдайым, біздей тақ мейманасы тасқанға, біздің ер Исатай өлген күн.
Көтеріліс жеңіліске ұшырап, Исатай қаза тапқаннан соң Махамбет қаруын тастамайды. Алайда Жалында ханның қалың бұқараны қайта көтермек болған әрекеттері сәтсіздікке ұшырайды. Көтеріліске қатысқан көптеген ерлер мен батырларды қайта жинамақ болып, Махамбет көп әуреленеді. Бұнда екі түрлі себебі бар. Оның біреуі бұл батырлар бұл күреске сенбедермен қарай. Өйткені қалай дегенмен де соңғы қарумен қаруланған винтовкасы бар орыс армиясына қарсы тұрып соғысу өздерінің садақпен қарсы шыққан бетпетке келгенде олар байқаған күштің тең болмайтынын ол бұл орыс әскерінің қаруының мүлде жаңа екенін байқаған бұл бір. Екіншіден бұл көтерілістің ең басында тұрған көтерілістің жаны болған көтерілістің кәдімгі айбыны болған адам Исатай болады. Сол Исатай өткеннен дүниеден өткеннен кейін бұл батырлар жаңағы бұл көтерілістің болашағының керемет болатынына сенбеген. Міне осының барлығы да Махамбеттің жырларында толық көрініс табылады. Бұдан кейін патша үкіметі өзінің жалынды жырларымен батырлығымен өздеріне қарсы тұрған Махамбетті жолдан тайдырудың қамына кіріседі. Қанша тырысса да еш нәрседен қаймықпаған, шен-шекпенге қызықпаған Махамбеттің көзін жоюға бел байлайды. Орыс империясының қазақ даласында көтерілісті басып жаншудағы саясатының бірден бір саясатының құралы ретінде жергілікті халықты өз ұлтымен ұлтының арқылы жоюды мақсат етті. Бөліп алда билей бер деген саясат арқылы Махамбетті де 1846 жылы кей деректерде 20-шы қазан дейді, кей деректерде 19-шы қазанда осы Тама және Беруші руларынан шыққан адамдар арқылы өлтіру. Яғни жалпы Орта Азиядағы, оның ішінде Қазақстандағы ұлт азаттық көтеріліс басшыларын осылай өз ұлтымен немесе түркі мұсылман халықтарымен өлтіру дәстүрін патша үкіметі шебер пайдаланған болатын. Не Кенесарында Кенесары мен Махамбет Өтемісұлын салыстырмалы түрде алатын болсақ, екеуінің де бас сүйектерін шабу алуы біздің тарихымыздағы үлкен қасіреттің бірі. Не Махамбет Өтемісұлының бас сүйегін шауып алғаннан кейін денесі бөлек, бас сүйегін қанға және патша үкіметіне кімде кім егер Махамбет Өтемісұлын тірідей әкелетін болса сол кездегі ақша бойынша 1000 сом, ал басын шауып әкелетін болса 500 сом тағайындауы не ұлт арасынан осындай сатқындықтың орын алуына байланысты ақша үшін Махамбеттің де басын шауып осындай сыйлыққа алған болатын. Ақыры Махамбет Өтемісұлының басын алып патша үкіметінің әккі саясаты оң нәтижесін береді. Ешқашан жігері мұқалмаған, азаттықты аңсаған жауынгер ақын 42 жасында қапыда қаза табады. Махамбет Өтемісұлының кейін 1950 жылдардың ішінде бет бейнесін жасау және нақты жерленген жерін анықтау жөніндегі Махамбет танушы ғалымдардың іздестіру нәтижесінде қазіргі Атырау облысы Индер ауданының Қарой деген жерінде жерленгендігі анықталды. Алдымен дене жерленген, кейіннен барып бас сүйекті жанына қазып көмгендігі анықталып, ол бас сүйекті зерттеген қазіргі сол кездегі медицина университетінің түлегі Нейол Шаяхметов ұзақ жылдар зерттеу нәтижесінде бас сүйекті сараптамалық анализ жасай отырып Махамбет Өтемісұлының айуандықпен өлтірілгендігін дәлелдеді.